Бүгін Нұр Отан партиясының Жас Отан жастар қанатының Атырау облыстық филиалы жастардың екінші съезі қарсаңында облыстық конференция өткізді. Жиында Жас Отан жастар қанатының атқарушы хатшысы сайланып, съезге қатысатын 64 делегат таңдалды. Сондай-ақ мәжіліске жиналған жастар қауымы өздерін толғандыратын мәселелерді ортаға салды. Нақты айтқанда, жас кәсіпкерлерді, ауылдық жерлердегі жастарды қолдау, жастарды баспанамен қамту секілді өзекті мәселелерге тоқталып, оларды шешудің жолдарын ұсынды. Әрбір кәсіпорында, мысалы, ұйымда жастар мәселелерімен айналысатын бір маман болу керек. Қазіргі таңда, мысалы, жастар көптеген халықтың 30%-ын құрайды. Сондықтан да, мысалы келтіретін болсақ, президент жанында жастар істері жөнінде кеңес бар. Облыс әкімі жанында да сондай бар. Неге мекеме басшының жанында осындай мәселелерді қарастырмауға?